Ал шығыс Қазақстан облысы Первомай ауылының тұрғындарына маза қашты. Ауыл халқы аула мен бау-бақшаларын дозиметрмен тексеріп жүр. Себебі экологтар мен прокурорлар жер астында радиоактивті материалдар жатыр деп хабарлаған. Ал ауыл маңындағы бұрынғы химия зауыты қоршалмаған. Қараусыз қалғандықтан ауыл тұрғындары улы металдарды шаруашылықта пайдаға жаратып келеді. Жергілікті жұрттың көңілін күпті қылған мәселенің анық-қанығын тілшіміз Олжас Керейхан білуге тырысты. Первомай ауылындағы әрбір тұрғын қазір дозиметр ұстайды. Павел Паянин бұл ауылға көшіп келгелі бір жыл болса да, содан бері үйінің бүкіл ауласын арнайы құрылғымен тексеріп, радиация сәулесі жоғары екеніне көз жеткізген. Біздің құрылғы ауладағы радиоактивті сәуле 1,5 есе дегенді көрсетті. Бірақ ол дәл болмауы мүмкін, өйткені әр жерде әртүрлі. Бау-бақша салудың өзі қауіпті, басқа жаққа көшетін шығармыз. Бізге бірде Курчатов қаласынан қонақтар келді. Сол кісілер аулаңызда радиация бар екен, тексерейік деді. Олар құрылғымен өлшеді. Шынында да улы болып шықты. Байырғы тұрғындардың айтуынша, бұрын бұл маңда екі алып химия зауыты болған. 1990 жылдарға дейін қауіпті кен өндірілген. Кәсіпорын жұмысы тоқтаған соң қараусыз қалған. Күзетті қойылмаған, ал жергілікті халық металдарды шаруашылыққа пайдаланады. Тұрғындар прокуратураға шағымданған соң құзырлы орган тексере келе бірқатар заңсыздықты анықтап, аудан әкімдігіне ұсыныс жолдайды. Аталған ұсынысты қарау нәтижесінде қазіргі таңда Шемонайха ауданының әкімдігі тарапынан тиісті қажет іс-шаралар жоспары дайын жасалынып, сол бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Бұл мәселе прокуратура органдарының қатаң бақылауында, өз тиісті нәтижесін табу біздің бақылауымызда болады. Яғни жергілікті бюджеттен қаржы мәселесі бөлініп, жеке және заңды тұлғалардың осы жерге кіруін тоқтату бойынша қоршаулар орнатылатын болады. Эколог мамандардың айтуынша, бұрын зауыттағы 22-ші цехта радиоактивті метан өңделген, тек сол цех орналасқан аумақтан 210 тонна топырақ пен улы зат шығарылуы тиіс. 2007 жылдан бері зауытты бұзып заласыздандыру жұмыстары қолға алынғанымен аяғына дейін жеткізілмеген. Ал облыстық экология басқармасындағы мамандар тұрғындарға аса қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Бірақ Первомай ауылында радиоактивті сәуленің орташа мөлшері қанша екенін айта алмай отыр. Біздің бұл мәселеге асықпай отырғанымыз әзірше төтенше жағдай туатындай радиация байқалмайды. Бүгінге дейін тұрғындардың денсаулығына байланысты арыз шағым түскен жоқ, бірақ зерттеу жұмыстары жасалуда. Экологтар облыста Өскемен қаласын қоспағанда екі ауданда радиация жайылған жер бар деп отыр. Ол жерлерді залалсыздандыруға жыл сайын облыстық бюджеттен 40-45 миллион теңге бөлінеді екен. Өндірістер мен кәсіпорындағы аумақтарды айтпағанда Өскеменнің өзінде 14 жерді радиациялық қалдықтан тазартуға жет. Бұл жұмыстар алдағы 7-8 жылда аяқталады. Содан кейін ғана Первомай ауылына кезек келеді. Ал жергілікті халық нақты радиацияның мөлшері қанша екенін қазір білгісі келіп отыр. Олжас Керейхан, Аманжол Байғазин, Шығыс Қазақстаннан.